Баршаңызға сәлем, мен сіздерге бүгін пюре жасаудың 5 ережесімен бөлісетін боламын. Ал ендеше бастаймыз. Ең алдымен картоптарымызды осындай қайнап тұрған суда пісіретін боламыз. Бұл біздегі бірінші ережесі. Менде осындай 5 дана картоп, оның барлығын үстіп, ашып, тазалап, қайнаған суымызға салып, қақпағын жауып, піскенше күтеміз. Піскен піспеген осындай шанышқының көмегімен осылай шұқып көретін боламыз. Картоптарымыз піскеннен кейін оның суын төгеміз. Кішкене ғана түбінен жарты кеседей суын алып қаламыз. Картоптарымызды шанышқының көмегімен жақсылап тұрып езіп аламыз. Жақсылап езіп болғаннан кейін оның үстіне сары май салып тағы да жақсылап араластырамыз. Сары майды осы ыстық пюренің үстіне салсақ, картоптың үстіне салсақ, жақсы еріп, картоптарымызға сіңіп кететін болады. Бұл біздегі екінші ережесі болып табылады. Пюре жасаудағы үшінші ережесі ол картошканың үстіне осындай қайнап тұрған ыстық сүтімізді құямыз. Егер сіз дәл осылай пюрені бірінші жасап тұрған болсаңыз, бастапқыда сүтті аз-аздан құйып жасаңыз. Сонда пюре жақсы шығатын болады. Одан кейін ең артынан осылай дәміне қарай тұзымыз саламыз. Біздегі төртінші ереже ол ең соңынан осылай картоптың барлығын езіп алғаннан кейін барып тұзымыз саламыз. Одан кейін бесінші ереже бұл ең соңынан миксермен жақсылап тұрып араластырып шығу. Миксермен араластырсаңыз пюре сондай жұп жұмсақ болып шығады. Үлпілдек болып балаға берсеңіз де өте жақсы. Дәл осылай жасап көріңіз, сіздерге ұнайтынына мен сенемін. Және де ұнаған болса, жасап көрген болсаңыздар, астына комментария қалдырып кетіңіздер. Және менің YouTube арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Бұдан да басқа күшті-күшті рецептер каналымда бар. Соларды көрсеңіздер болады. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар.